Ұлттық валюта күннен күнге әлсіреп, Ресей рублін нығайып жатыр. Қазір бір рубльдің құны 9 теңгеге жетіп қалған. Ал дәл осылай жалғаса берсе, Қазақстан нарығында көрші ел валютасы шамадан тыс көбейіп кетеді, деді депутат Аманжан Жамалов. Соның салдарынан көрші елден жеткізілетін тауарлар бағасы 50%-ға қымбаттап үлгерген екен. Жамалов Мырза, бұған дейін теңгенің құнсыздануын әлемдік нарықта рубльдің долларға қатысты нығаюымен түсіндірген ұлттық банк өкілдерін сынға алды. Депутаттың сөзінше, қазір көптеген санкция кесірінен Ресейде валюта импорты мүлде жоқ. Бірақ энергия тасымалдаушылар құны өскендіктен экспорт көлемі де артыпты. Сәйкесінше, рубль бағамы да өскен. Алайда халық валютасын ішкі нарығында айырбастай алмайды, себебі орталық банктер түрлі тәсілдерді пайдаланып доллар сатып алуға ниеттілерді шектейді. Сондықтан ресейліктер рубльді теңгеге айырбастап, ал оған доллар сатып алып жатыр екен. Яғни төл теңгеміздің құлдырауы қолдан жасалып отыр, деді депутат.